Аралды кыткаруу такырыбын суу ресурстары жана ирригация министрлиги кылым жана инновация департаментинин директору Мүслүм Жиенбаев менен талкуулайбыз. Мүслүм Рысмаханулу, кайырлы күн. Кайырлы күн. Сонун менен Казакстандын аралды кыткаруу коруна төрагалыгы калай өтпөк? Жоспар менен бөлүшсөңүз. Энди былтыргы жылы 42 айында өткөн мынау арал кору корунун саммитинде bizim yeni prezidenti sol arka konunun törağası olup tağayındaldı. Yani kazırgı birinci kantardan bastap resmi türde biz osu Aralı Kutkarı Korunun törağası olup tabılamız. Yani kazırgı vaxtta osu Aralı Korunun jumısın janda arka jalgastırı boyunca imdasu şaralar ötüde. Şahın kündere osu Aralı Kutkarı Korunun jumışı organı Atkarış Komitetin törağası yani Kazakstan'ın okulderi bekletip kütüp oturmuz. Şimdi bu jumıstıñ bastalğanda en başta bizde mına jalgastıratın mesele bu PBAM 4 degen bu bağdarlama var. Bu aral basseynine arnalğan bağdarlama. Ol 2021 yıldan 2030 yılına arnalğan. Mına osı bağdarlamanı ar qaray jüzege asıruudu biz kolga alıp bar küşümüz osı bağıtta jumsaymız. Sonunun katarına osu bağdarlamanın ayasında bir ayta kететin joba. Mesela PBAM 2 jobasının ayasında buğan deyin jüzege asqan. Biz mına Көгарал платиндясын салып, мына солтүстүк аралды калпына келтирген болатынбыз. Казыр кезде ол жактагы экологиялык жагдай бул тұрақты, белгилүү бир тұрақтылыкта сакталып отур. Энди аны одан ары карай жаксартып, жаңы айтылган көлдөр жүйөсүн суумен толтуруп, сол арал маңындагы халықтың тұруына белгілі бір жақсы жағдай жасау үшін осы солтүстік аралды қалпына келтіру жобасының екінші фазасын жүзеге асырамыз деп отырмыз. Сонымен де қатар бұл жерде енді елді мекендер ауыз сумен қамту, экология жағдай, мына денсаулық сақтау бағытында да жобалар жүзеге асырылады. Түсінікті. Аралды құтқару қорының бүгінгі әлеуетін қалай бағамдауға болады? Қор тиімді жұмыс істеп тұр ма деп айта аламыз ба? Әрине, бұл енді Аралдың құтқару қорын осы ауысып мына төрағалық етуіне қарағанда мына өзіміз егер қарайтын болсақ, әрине бұның тиімді деп айтуға болады. Сонымен қатар бұл жерде бір атап өтетін мәселе, бұл Аралды құтқару қоры осы Орта Азия мемлекеттерінің арасындағы мына экология мәселесі болсын, су шаруашылығы мәселесінде, мына энергетика мәселесінде, сонымен қатар мына азық-түлік мәселесінде осы мәселелер талқылайтын бір ортақ платформа болып табылады. Өте не дейді, сонда бір совершенный платформа. Сондықтан біз бұл аралды қорын тиімділігі дегенде біз осы мәселелерге көп көңіл бөлу керекпіз. Бұл енді бұндай барлық мәселені кешенді түрде қарайтын басқа бізде платформа жоқ. Сондықтан бұның бар күшімізді осы аралды құтқару қорының жұмысын жетілдіруге, одан ары нығайтуға біз күш салуымыз керек. Мүслім Рысмаханұлы, сізге көптен көп рахмет. Еске сала кетейін, біздің студиямызға тікелей эфирге келіп, тұшымды ойын білдірген су ресурстары және ирригация министрлігі ғылым және инновация департаментінің директоры Мүслім Жиенбаев еді.